Сен Нарда өтпеген ғой ештеңе. Жоқ, инвалид коляска сен ма? Сенейді. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сайлау комиссиясы ма? Қайда ол? Сайлау комиссиясының мүшесісіз да? Төраға емессіз ба? Жоқ, жоқ. Көп болды ма мүшесі болғаныңызға? Екінші жыл. Үшінші жыл айтып. А, референдум, парламент сайлауларыңызда болдыңыз ғой, да? Иә, болдым. Сізде орташа явка қанша болып жүр? Иә. Не үшін? Біз мына учаскелерді аралап жүргенбіз. Біздің жұмыс. Иә. Орташа явка қанша болып жүр шамамен? Сайлауларға, мысалы, халықтың келу пайызы қалай? 70-80 пайызға шейін барып жүр, иә. 70-80 болып жүр. Референдум солай болды ма? Болды, кетті. Жақсы. Неше? 434 қой, да? 434, иә. Аха. Қазір қанша сайлаушыңыз бар қазір таңда тіркелген? 2198-де. 2198. Сайлау комиссиясы мүшесі 11-де. Бізде председательмен бірге мүшесі 9. А, 9 адам, да? Мұғалімсіз ба сіз? Жоқ, мұғалім емеспін. Иә, 2198, дұрыс айтқан. Осы цифр солай қала ма, өзгере ме? Әлі бүгін жүреміз ғой, тағы да А, қосылуы мүмкін, да? Қосылуы А. азаяды. А, Азаю да может, қосылу да может. Иә. Умершийлерді алып тастаймыз ғой. Көшіп кеткендерді иімен тексереміз еще. Сізге осы аймақ кіре ме, Осы территорияңыз? аймақ бізге мына СМП, Коминтерн, сосын алтыншы үй, 25-я Чапаевская дивизия, Жәңгір хан 13, 15, Коминтерн төрт көшесі, Ақсайская, Беляева. Участок анау ма? Жоқ. Бола ма, кіруге рұқсат па? Қазір Қазір ғой, секретарша болсын. Комиссия несі ма, хатшысы ма? Иә. Сол кісімен сөйлессем болды. А, міне, ол территориясы. Шамшырақ. Бізде председатель барлығының 9. Сізге 9 дедім ғой? Иә, 9 дедіңіз, дұрыс айттыңыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Хатшысы, да? Иә, тушы сайлау учаскесінің хатшысы болдым. Мұғалімсіз ба сіз? Осында жоқ, кітапханашы болып жұмыс істеймін. Надира Савитовна, да? Аха. Сіз МОО «Интеграл». Ол қандай қозғалыс па? Интеграл. Интеграл. МО деген не ол? Мемлекеттік? Жоқ, местное общественное объединение «Интеграл». Сонда мүшесіз ба? Иә, сонан ұсынып отыр, ұсынып отырмын. А, сіз ұсынып отыр, да? Иә. Бірақ мүшесі емессіз ғой, да? Жоқ, мүшесі емеспін. А, Бірінші рет па сіз сайлауда? Жоқ, бұл менің үшінші сайлауым. Президентте болдыңыз да, парламент. Жоқ, мен А, үшінші, значит. Осы үшіншісі. Парламент сайлау референдумда болған ғой. Аха, парламент сайлауы осы референдум. Рұқсат па кіруге? Иә, әрине. Сіз сабақ өттіңіз ба, тест? Иә, иә. Ана Қапақов айтты ғой, өткіздік тестті. Иә, тестқа бардық, оқуға бардық. Аха. Ана кітапхана Комиссия. Комиссия оқып, Мгм. Сізде мынау сайлау комиссиясы мүшелері отыратын орын, да? Иә, мында деген өтетін жер. Иә. Кісілер былай келеді. Мына екі жақта отырамыз. Аха. Мына жерде деген урна басында тұрады, оң жаңағы не, елтаңба мен орналастырамыз. Пока просто мына істеп тұр ғой, поэтому. Иә, иә. Иә, кітапхана жасап тұрғасын. Иә. А, орнын ана жерге қоясыздар, да? Урнаны маңдайға ана жерге қоямыз. Немесе мына жерге қоямыз. Бұрын алдыңғы сайлауда мына жерде болды. Орны ма? Осы жерде, иә, ортасында. А, бақылаушылар қай жерде отырады? Бақылаушылар мына бұрышта отырады. Мына жерде. А, көрінеді ғой, да, олар? Иә. Детский не жасап қойған. Алыс емес па? Осы жерде отырады. Алыс болғанда шамамен мына жерде. Мына жерден не жасап қоямыз? Осы шамамен осы жерде. А, осы Не шам- жасап қоясыз? Андай шектен шықпайтын белгі. Белгі? Қандай? Сары ма? Иә, иә. Скотчпен ба? Не үшін? Сол жерден шықпау, сол жерден шықпау үшін, сол шектен шықпау үшін. Иә. А Сондай неге белгі істеп қоямыз. Иә, шықса не болады енді? Одан. Енді сайлау процесіне оларға араласуға болмайды ғой. Иә, Неге? кедергі жасауға болмайды. Сондықтан. Жоқ, ол Иә, жоқ, жалпы алдыңғы өткен сайлауларымызда сондай не болған соң, солай жасап қоямыз әлі күнге шейін. Сіз тесттен өттіңіз ба, сабақ? Иә. Ана Осы. Қаппов айтқан. Сонда сөйтіп айтты ма сізге, солай істейсіңдер деп? Жоқ. Айтқан жоқ па? Жоқ, алдыңғы сайлауда солай жасалынып тұрды ғой, осылай. Сондықтан осы сайлауда да. Референдумда солай болды ма тоже? Иә, сөйтіп қоямыз. Жалпы бақылаушылар нелер осы жерге, өкілдері осы жерде отырды бізде. Жоқ, просто Анау олар сайлауда. сонда бақылаушыларда бинокль болу керек қой онда, получается. Жоқ, оларға көрінеді ғой, мына жерден естіп отырады, көріп отырады барлығын. Бірақ шыға алмайды сызықтан да, солай ма? Жалпы, иә. А қараңыз, не Сіз түсіріп отырсыз ба? Иә, дауыс санағанда қалай болады? Тоже осында отырады ма? Дауыс санағанда жаңағы қарап отырады, бақылап отырады, иә. Жоқ, шығып отыратын болатын шығар. Мен өзім бірінші рет не болып отырмын, сайлау хатшысы болып отырмын. А, мүше болдыңыз просто? Да. Оның алдында мен мүше болғанмын, иә. А төраға сізде кім? Төраға бізде Джалимова Алмагүл Джалимовна. Ол мұғалім ба? Ол бірінші рет па, неше рет болды ол біздің кісі? Ол кісі бұл сайлаудың алдында ол кісі хатшы болды, қазір ол кісі төрайым. Осында істейді ма ол кісі? Осында жасады, иә. Қараңыз, заңда сызық деген вообще понятие жоқ. Сосын бақылаушының орны деген үкім вообще жоқ ондай. Ол Жалпы сізге ондай. Мен сізді түсініп тұрмын. Иә. Ана айтады ғой сіздерге, команда береді там, дейтіндер, бүйтін ауызбен, сосын ол солай іске асырылады. Қазір ондай жоқ. Ол болған да жоқ, ол заңда ондай болған жоқ. Ол деген таза заң бұзушылық болады. Сайлауды реттейтін конституциялық заң ғой бізде, білесіз ғой да? Иә, әрине. Сонда жазылып тұр, что, қазақша қалай айтады, короче, не мешая ходу голосования присутствовать на участке деп Да. жазылып тұр сонда. Кедергі келтірмей, иә. 20-бапта. Сосын 43-бапта жазылып тұр, что, бәке, қазақша қалай айтады дұрыстап, короче, на расстоянии и в условиях, обеспечивающих обозримую видимость галочек деп айтып тұр. Көріп тұрсыз ба, галочканы бюллетеньде көре алатындай тұру керек бақылаушы. А сіз ана жерде отырасыз, мысалы, а олар мына жерде қалай көреді? Ол даже бинокль болса да көре алмайды ғой былай жатқан қағазды. Түсініп тұрсыз ба? Түсініп тұрмын. Сіз Иә. ана екі сайлауда болған кезде, сол кезде бақылаушыларды жақындатып көрсетуге шақырдыңыздар ма? Жақындатып көрсетуге алғашында. Дауыс Иә, санап, иә, дауыс иә. санаған кезде әлде осы жерде отыра беремін? Жоқ, шақырдық мына жерге. А, иә, сол кеше біздер ана сіздің төрағаңыз бар ғой, басқасының, осы аумақтық комитеттің төрағасы, комиссияның төрағасы Ғайша Қапақов мырза. Сол кісіде болғанда ол айтты: мана бәрін оқытып жатыр, семинар болды, экзамен тапсырып жатыр, Иә. бәрі заңды біледі, әділ өтеді деп. Мысалы, сіздерге сенің бақылаушылар мана санақ басталғанда кешкі 8-де мана жақындатып Иә, әрине. әрбір отметканы көретіндей жағдайда жасауларыңыз керек қой. Жағдай жақсы ма? Иә. Иә. Олар осы жерде, мына жерде біздер санаймыз. Біздің де бір, сіздің де ойыңыз мына сайлаудың әділ, таза өткені. Иә, әрине. Солай ғой. Иә. Бақылаушылар құқығын шектемеңіздер енді. Жоқ, Иә. ондай олай емес. Сіз өзіңіз үшін, мысалы, сізде даже қазір кітапта болар, заң туралы кітап та, соны тек қана сол Иә, керек. ондай әдістемелік құралдардың барлығы Иә. берілді, таратылды. Мұқият өзіңіз Иә. оқып алыңыз. Сіз де әділетті Қазақстанда тұрғыңыз келеді, біз де Әрине. әділетті Қазақстанда тұрғымыз келеді. Сол себепті әділетті өткізейік, жақсы ғой? Иә, аха. Аха, сау болыңыз. Жақсы, рахмет. Сау Көп болыңыз. көп. Сау болыңыздар.